Астанада ашылатын ұлттық пантеонда қандай тұлғаларымыз болмақ? Әзірге ол жерде мемлекеттің қалыптасуына үлес қосқан ұлт қаһармандарының мазарлары болатыны жайлы ғана мәлімет бар. Талай шаһарлар мен қорымдарда шыққан археологтар пантеонда кімдер ардақталуы керек деген сұраққа жауап қатуға қиналады. Тіптен жауап беруден бас тартатындар да бар. Мен оған ішесе, мен қазір оған дайын емеспіз, кейінірек айтамын. Я затрудняюсь такой объемный вопрос сказать, по именам назвать. Я думаю, еще будет большая дискуссия в СМИ, в прессе. С чувством глубокой скорби советский народ проводил сегодня в последний путь Леонида Ильича Брежнева. Кеңестің қаңсығын әлі де таңсық қылып жүрген Қазақстан ұлттық пантеонын Кремль қабырғасындағы некропольге айналдырып жібермесе деген алаңдаушылық та бар қоғамда. Археолог Аңдабай Нұржанов болашақ пантеон партиялық қабірстанға айналып кетпеуі керек дейді. Өткен тарихымызды баяндайтын орын болу керек. Ал енді ол енді шиновниктерге басқа орын табылар басқа жерден. Бірақ бұл біздің тарихымызды баяндауымыз керек. Бұл егер шиновниктердің қолға жұмыс болса, сол шиновниктердің көлемінде ол бітеді. Бұл мәселені біріншіден, ең бастан бұл ғылыми теориялық мәселеден басталу керек. Тарихшы Нәпіл Базылхан болашақ ұлттық пантеон этнографиялы тарихи және де бабаларға мінәжат ететін рух алатын орын болса дейді. Мәселен, Моңғол жұртында Шыңғыс ханнан басталған ұлы хандарға арналған пантеон барын айтады. Одан кейін бүкіл хандардың, ең соңғы ханымыз Кенесарға дейін, тіпті Әли хан Бөкей ханға дейін болу керек. Көрдіңіз бе? Яғни біздің бүкіл хандарымыз ол біздің пантеонымыз. Қазақ ұлтының мақтанышы, Қазақ ұлтының қалыптастырған, Қазақ ұлтына қызмет еткен, Қазақ ұлтының қалыптастырған хандарымыз болу керек деп ойлаймын. Яғни менің түсінуімше, тіпті ханнан бастауға болады. Ұлттық пантеонның нобайы қандай болатыны 4 айдан кейін белгілі болады. Астана әкімдігі алдағы жылдың 1 наурызында байқау жеңімпазын анықтайды. Жеңімпазға деген 7,5 миллион сыйақы дайын тұр.